Зімбір адам ағзасына қалай әсер етеді? Зімбірдің пайдасы мен зияны жайлы білгіңіз келсе, видеоны соңына дейін көріңіз. Сондай-ақ бұл каналда сіздің денсаулығыңызға пайдалы барлық ақпараттар бар, сондықтан бірден тіркеліп алыңыз. Зімбірдің құрамында витамин, минерал және эфир майлары бар. Ең танымал қасиеттерінің бірі тағамнан улану, жүрек айнуы және құсу кезінде көмектеседі. Бұл өсімдіктің тағы да қандай пайдасы бар? Зімбір ертеден келе жатқан пайдалы өсімдік. Қамысқа ұқсайтын көп жылдық шөптесін өсімдіктің тамыры. Ол зімбір тұқымдастарға жатады. Бұл топқа сондай-ақ куркума, кардамон және галангал сияқты басқа да дәмдеуіштер дайындалатын өсімдіктер кіреді. Зімбірді жегенде ағзада қандай өзгерістер болады? Зімбірді суық тию кезінде жиі қолданатыны белгілі. Бұл өсімдік бойды жылытып, денеден көптеп тер шығуына әсер етеді. Бір кесе зімбір шайы толыққанды ем болмағанмен, бой жылытып, ауру белгілерін жеңілдетуге көмектеседі. Зімбір негізінен эстрогенге бай өнім. Эстроген зат алмасу процестеріне қатысады және көңіл-күйдің тұрақтылығына жауап беретін гормон. Сонымен қатар дәрігерлердің айтуынша, зімбір ас қорыту жүйесіне де пайдалы. Оның хош иісі іш кебу кезінде көмектесетіні дәлелденген. Зімбір сондай-ақ ұйқы безі ферменттерінің түзілуіне ықпал етіп, ас қорытуды жақсартатын көрінеді. Сонымен бірге зімбір жүрек айнуын, соның ішінде жүктілік немесе химиотерапия кезінде пайдалы болатын жүрек айнуын басудың тиімді құралы болып табылады. Зімбір тамыры есте сақтау қабілетіне оң әсер етіп, теріні жақсартуға және безеуді азайтуға көмектеседі. Бұл көп жылдық өсімдіктің хош иісі дене салмағын қалыпқа келтіруге де септігін тигізеді. Зімбірдің құрамында гингерол, яғни тамырға ащы дәм беретін фенолды қосылыс бар. Ол қабынуға қарсы күшті қасиетімен белгілі. Дәстүрлі медицинада зімбір буын ауруларын, артрит және артрозды емдеу үшін қолданылған. Гингерол сонымен қатар бактерияға қарсы тиімді құрал болып есептеледі. Ғалымдар зімбір ауыз қуысын, пародонтоз және басқа да қызылек ауруларын тудыратын бактериялардың бірнеше түрінен тиімді қорғайтынын дәлелдеген. Жүрек қан-тамыр жүйесіне оң әсер етеді. Ол қанды сұйылтады, қан қысымын төмендетеді және жүректі ишемиялық аурудан қорғайды. Зімбір өте пайдалы екеніне қарамастан, денсаулық үшін зиян болуы да мүмкін. Өсімдіктің ащы болуына байланысты асқазан, ішек, бауыр және өт қабы ауруы бар адамдар оны аса сақтықпен қолдану керек. Сондай-ақ жүрек қан тамырлары аурулары барларға зімбірден бас тартқан абзал. Өйткені бұл өсімдік қан ағымын арттырады, қанның тамырлар мен артериялардан өту көрсеткішін төмендетеді. Ал бұл фактор өз кезегінде адам денсаулығының нашарлауына алып келеді. Аспаздық саласында зімбір қолдану көбінесе дәмдеуіш ретінде қолданылады. Сондай-ақ оның тамырынан тосап қайнатып, оны сорпаға қосады. Жаңа піскен немесе маринадталған күйде жейді. Зімбірді кондитерлік өнімдерге де, тәтті тағамдарға және сусындарға да қосады. Сонымен қатар кәмпит, тосап, печенье, бисквит, компот, пудинг, сыра, ликер құрамында да зімбір кездеседі. Азия елдерінде зімбірді ет, құс еті, балық еті және теңіз өнімдерінен жасалған пресервалар мен тағамдарға қосады. Ол хош иіс беретін өнім түрінде кейбір шайларды дайындау барысында да қолданылады. Сарымсақпен қатар ол елдің барлық дерлік аймағында Қытай асханасының негізгі дәстүрлі дәмдеуіштерінің бірі болып саналады. Тұмауды емдейді. Зімбірдің бактерия, вирус пен қатерлі ісікке қарсы тұрар қуаты мығым. Сондықтан зімбір шайын дайындап немесе зімбір мен эфир майын қосып ингаляция жасау арқылы тұмаудан тез сауығуға болады. Ал эпидемия кезінде зімбірдің адам иммунитетін қалыптастырудағы маңызы өте ерекше. Қан қысымын түсіреді. Жоғарыда айтқанымыздай, зімбір қан айналымын күшейтеді, соның есебінен қан қысымы да төмендеп кетеді. Сондай-ақ миға оттегі айдауға көмектеседі. Иммунитетті күшейтеді. Зімбірдің құрамында дәрумендер өте көп. Әсіресе Б тобына жататын дәрумендер мол. Аскорбин қышқылы мен ретинол бар, ал бұлар
адам иммунитетін күшейтуге жақсы көмектеседі. Токсикоз бен улануды қайтарады. Зімбір қан айналымын жақсарту арқылы ішек спазмасын жеңілдетіп, содан тағам уытын тез қайтарады. Ол үшін зімбір кішкене бөлік алып, шайнап, сумен жұту керек. Сондай-ақ зімбірдің зияны. Зімбір өте қатты, уытты өсімдік. Сондықтан оны пайдаланғанда абай болған жөн. Әсіресе зімбірдің шайын ішер кезде сақ болыңыз. Дәмі аздап ашыған не қышқылға айналған тәрізді болса, онда оны ішпеген жөн. Зімбірді жеуге, ішуге болмайды, егерде сізде гастрит, асқазан жарасы бар болса. Зімбір асқазанның шырышты қабығын тітіркендіруі мүмкін. Сондықтан асқазан қышқылы көбейген жағдайда зімбір шайын ішпей-ақ қойыңыз. Бүйрегінде тасы барларға зімбір бүйректегі тастың ары-бері қозғалуына әсер етуі мүмкін. Ал бұл бүйрекке жақсы емес. Сондай-ақ дене қызуы жоғары кезде. Зімбірді дене қызуы жоғары кезде 38-де 5-тен жоғары болса ішуге болмайды. Өйткені қызуды одан әрі көтеріп жібереді. Ал дене қызуы енді көтеріле бастағанда оны қайтаруға зімбір шайының пайдасы мол. Егер жүрек ауруы бар адамдарда миокард, ишемиялық жүрек аурулары, қан қысымы жоғары, инсульт, инфаркт алған адамдарға зімбір шайын көп ішуге болмайды. Өйткені жоғарыда айтылғандай қан айналымы күшейіп, жүрекке салмақ түсуі мүмкін. Жүктілігі екінші кезеңінде негізінен зімбір жүкті әйелдердің жерігін басуға септігін тигізетін өсімдік. Бірақ оны жүктіліктің екінші кезеңінде қолдануға болмайды. Өйткені қан қысымын көтеріп жіберуі мүмкін. Зімбірдің тамырында А, С, В1, В2 дәрумені, сондай-ақ магний, фосфор, темір, кальций, натрий, цинк және калий сынды минералды заттар, түрлі пайдалы амин қышқылдары бар. Зімбір арықтауға көмектеседі. Зімбір қанды қыздырып, айналымын жақсартады. Соның арқасында асқазан жұмысы мен зат алмасымы күшейеді де адамдардың арықтауына септігін тигізеді. Ал зімбір шайын дайындау үшін бір порция үшін 1 шай қасық үгітілген зімбір, 1 стакан су, дәміне қарай бал, қант немесе лимон. Дайындау әдісі: кішкене кастрөлге немесе туркаға су жылытып, оған зімбір үгітілген лимон қабығын салыңыз. Суды қайнатып, оны оттан түсіріңіз. Дәміне қарай қант, бал және лимонды қосып, шыныаяққа құйыңыз. Ыстық күйінде ішіңіз. Сондай-ақ дәстүрлі медицинада зімбір буын ауруларын, артрит және артрозды емдеу үшін қолданылған. Гингерол сонымен қатар бактерияға қарсы тиімді құрал болып есептеледі. Ал сіз зімбір шайын тұтынасыз ба? Бұл туралы сіздің пікіріңізді комментарийде күтетін боламын. Видео сізге пайдалы болса, жақындарыңызбен бөлісіп, каналға тіркеле кетіңіз.